Al, jarayt, endişe katsuşunu ortağa aldık. Енді ең үлкен сауалды қазір қоятын сияқтымыз. Бағанадан бері Азиза, мен айтпадым ғой, Азиза, менші деп отырған жігіт қандай жауап береді екен үміткеріне? Соны естігім келіп отыр. Кенже келе ғой ортаға. Otur, jayğas. Kezesu boldu ma? Ya, boldu. Söylestin be bul kezesude? Söylestik, joluktuk, küldük, oynadık, iştik, jedik, bär jaqsı. Özün sıraq koydun, özün jawab aldın. Özüm sıraq koydum, özüm jawab aldım. Ya, bärlığın özüm jasadım. A, bärin özüm jasadım. Kız da jawab berdi. Jawab berdi. Onda ümitkerin şaqırayıq, ortağa jawabını alaq. Keliniz. Ақбөпе, хош келдіңіз. Қалыңыз қалай, көңіліңіз қалай? Саламатсыздар ма? Қалыңыз жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Бізде бәрі керемет. Біз бәріміз шынында айтақ, көлегіңіз кәдімгідей жарқ ете қалды. Барлығымыз кәдімгідей сөз таппай қалдық па? Қалай болды? Кенжеге ұнаған сияқты білмеймін. Кенжеге ұнаса, қыздың өзіне ұнаса, онда тұрған не бар екен? Ұнай ма кенже? Иә, иә. Ұнайды. Болды онда, иә. Жоқ, өтірік ұнай ма, жоқ, шынайы ұнай ма? Нормально былай, бірақ тарт дейді. Сен жаңағы қыздың қысқа кигенде тұрған іштеңе жоқ дейтін тарапта едің ғой. Жоқ, қысқа киген іштеңе жоқ, просто енді отырған қайсы отырған кезде ашылып кетеді ғой. Сол кішкене реттеп қой деп жатырмын. А, реттеп қой деп. Кенже, жалпы сөз бар еді ғой. Егер киетін болсаң онда тартпай киіп отырсаңдаршы ат дұрыс. Иә, иә, иә. Сөйтіп айтатын бар еді ғой сен енді тарт деген. Енді осыға түсіндірдім ғой мен. Енді қысқа киіп нормально, бірақ ыңғайсыз отырған кезде ол шілей ашылып кетеді ғой енді бүйтіп. Соны бүйтіп тарт деп отырмын. Болды енді жарайды. Кенженің өзіне ұнаса, Ақбөпеге ұнаса, біздің араласуға құқығымыз жоқ негізінде. Ақбөпе, кездесу болды деп жатыр. Қайда болды? Китайский ресторанда болды. Өте күшті болды. Тамақтандыңыздар ма барып? Бір тамақтандық. Ерекше жерге апардым? Сұрап алдым, иә, сен андай жерде болғансың ба, жалпы ас үйге қалайсың, өзің бүйтіп жасай аласың ба деп. Бірақ соңында өзім жасап кеттім бәрін. Иә, кеше көргенбіз, бір ерекше жерге барыпсыздар ғой, кәдімгідей. Өздеріңіз тамақ істеп қарқын алып жатыр ғой. Өздері тамақ істеді ма? Иә. Көрейік онда, иә, видеоны. Көрейік. Ой, бұл. Я, Қытай тағамын жеген сіздер, я. The end деп емес, to be continued деп жазбадым. Бар. Жоқ, әлде the end болып отырмын. Енді сөйтіп енді назарларыңызға рахмет деген сияқты примерно солай. Фильмдарында соңында шығады ғой. Енді бұл роликтің the end болсын дегенім ғой. Бірақ сіздерде жаңағы телехикая сияқты енді to be continued жалғасы бар деген сөз. Бұл кәрісше ғой, енді басқаша қып түсіреміз. Түсінікті, түсінікті. Кәріше вариантының соңы болып тұр ғой, келесі жолы. Жалпы Ақбөпеге кездесу ұнағаны түрінен ақ, жүзінен ақ белгілі болып тұр. Жүзі кәдімгідей көзі балбыл жайнап, өзі де сөзі де бейнесі де ерекше болып кәдімгідей. Ұнады ма бір сөзбен айтқанда? Иә, өте қатты ұнады. Кенже қандай жігіт екен? Қандай жігіт? Күшті адам. Эфирдегідей, андай екі жүзділік дейді ғой, екі бет. Қалай бар сондай? Ұнаса да, ұнамаса да мен осындаймын. Қағаз алып келдіңіз бе, бұл не? Монолог оқиын деген ғой. Кенжеге ма? Жоқ, ана туралы. Кенжеге ма дегенде ана туралы оқиын деген ғой. Сіз анаңызға арнап монолог дайындап келдіңіз. Иә. Күшті, оған түрткі не болды?
Мен болдым дейм. Жоқ, онда бұл әңгіменің астары бар ғой. Алды бар, не алдында не болды, соң кейін монологты тыңдасақ. Тыңдаймыз ғой, бірақ неге ана туралы монолог оқығыңыз келді? Көбінде мен просто бұны өзім оқимын. Өзім комнатада солай оқимын да. И соны кішкене мама көреді ғой енді, соған арнасам ба. Бір жағынан анасына арнап, екінші жағынан кенже менің өнерімді бағалап кетсін деп отырған шығар қыз. А, сонда ниетпен. Ендеше Биби Бэнд әдемі бір әуенмен сүйемелдеп жіберсеңдер, жасыл микрофонды, иә, тезірек жеткізіңдер маған. Өйткені монологты ерекше микрофонмен оқығанын қалап отырмын. Дайынсыз ба? Дайындым. Ана туралы ақбөпеден тарту бастайық. Жетім қызының арманы деген. Ана дауысын шығарып жібереді. Балалар үйінің терезесінің алдынан балалар үйінің терезесінің алдынан сыртқа қараймын да отырамын. Сол сырттан әлде біреу күтем. Әлде біреу деген ол сенсің, мама. Білесің бе, мама? Үнемі орындығымды осында әкелемін де сені күтіп отырам. Мама, мен сені сондай қатты сағындым. Ал кейде түсімде шашы ұзын әйелдің сұлбасын көрем. Оны өзімнің анам екен деп артынан жүре бергенде бір кезде сұлба ғайып болады. Білесің бе, мама? Кеше мен тәрбие шапай ұрды. Жоқ, ештеңе істегенім жоқ. Тек жай ғана осы жерде сені күтіп отырғанымда кенеттен сырттан жүзі жылы әйелдің бейнесін көріп, оны өзім анам екен деп, мені алып кетуге келді екен деп, мама, мама, мен мұндамын, мама, дей бергенде терезе алдындағы гүл жерге құлап қалады. Сол кезде тәрбие шапай көріп қоймасыншы деп, тез-тез жинай бастағанымда тәрбие шапай келіп қалады да, мені ұра жөнеледі. Мама, апай, кешіріңізші, байқамай қалдым әдемес деп, айтқанынан қарамаста мен ұра бердім. Мама, сол кезде маған тәрбие шапайдың не деген білесіз бе? Әй, жетімек, сен әке шешене керек болмағанда, маған қайдан ғана керексін, деді ұра берді. Мама, сол кездегі тәрбие шапайдың ұрғаны мына жермен, мына жермен қатты батады, мама. Мама, мені мына жетімдер үйінен алып кетші. Өтінемін, келде мені алып кетші, мама. Өте берем, бұзық болмаймын, мама. Адам емес, хайуанды өз баласын қорғаштай береді емес пе? Мама, сен хайуан емес адамсың ғой. Мама, сен мені анамсың ғой. О, тәнірім, кішкентай ғана бала жүрегімен жалынып сұраймын. Мен анашыма титтей де болсын, мейірімінді төге көрші. Мен мына қапастан алып кетсінші. Мама, мен сені сондай қатты сағындым. Рахмет, Биби Бэнд. Кәдімгі әсерлі бір дүниенің куәсі болдық. Тағы да бір қошеметтеп қояйық, иә. Қошеметке сай деп ойлаймын. Өте ауыр тақырып таңдадыңыз. Жетімдер үйінде анасын күтіп отқан баланың монологы. Неге дәл бұл монолог? Менде мектеп кезінде бір қыз осын оққанда, оқып қатысқан күшті нетеді, сол кезде прям жүрегіме қатты тиді, қатты тиді деп прям өзіме ұнады. И мен мұны жыл сайын айтып өзім дайындалып сөйтем. Содан кейін прям осы басқа өлеңдерге қарағанда осыны жүрекпен орындаймын да. Түсінікті. Енді кәдімгідей жүректі шымырлатып жібердіңіз. Сізге ешқандай қатысы жоқ па? А, жоқ, ешқандай. Сөйтіп көрермен ойлап қалуы мүмкін. Сіздің өміріңізге байланысы жоқ. Сіз тек қана кәдімгі монологты оқыған орындаушысыз. Дұрыс па, иә? Жалпы бұл тақырып сізді толғандыра ма? Иә, өте. Жетімдер үйі. Мен жетімдер үйіне барған жоқпын, бірақ қарттар үйіне барған кезде прямо көзіме қатты жас шыққан. Может, жетімдер үйі де осындай шығар деген ой болады да. Өте қиын негізі тақырып. Бірақ өзіңізге жақын болса неге барып келмеске? Ол жақында есіктер ашық қой, барып, балапандармен ойнап, тәттілерін алып баруға болады. Еріктілерге қашанда олар, ол кісілердің есіктері ашық, көмек көрсетем дегендер болса, көңіл көтерем дегендер болса балалардың. Жалпы оның бәрі жоспарда дейсіз. Иә, болашақ. Түсінікті. Енді кенше бұл монологты оқитыныңызды білген сияқты? Монологтың
оқим деп айттым, бірақ қандай екенін айтқан жоқ. Қайсы екенінен хабары болған жоқ. Мынандай болды, жалпы неге сіз мына жестикуляцияны көп қолданасыз деп. Сосын мен енді айтқан ғой, бізде жаңағы сахна тілі, сахна қозғалысы дейтін пәндер болатын академияда деп. Сол кезде жаңа Мұрат Әбзілбаев дейтін кісі мән беретін жестикуляцияға, ойларымды жеткізіңдер анық деген сияқты, қысылмаңдар деп. Солай сөйлеймін деген кезде мен де қызығатын едім, мен де осындай оқимын деп айтып қалды сол кезде. Сен оқисың ба, неге соны алып келмеске деп кішкене болсын. Мынау эфирге шыққан кезде бір арнап өзіңде бір ертең естелік қой бәрібір қанша дегенмен деген сияқты кішкене ойымды айтқан болатынмын. Соны рахмет сөйтіп айтып отырғаныңа, өйткені мына жерде қаншама адамдардың құлағына жағымды естіліп отыр. Көп нәрсе сөйлестік, жалпы арманы болған екен негіз сондай оқу орнына түскісі келген, сөйтіп бірақ басқа мамандықты таңдап кеткен деген сияқты. Әлі түкеші емес қой. Иә, жап-жас, ең таңғалатыны, мен кеше сұрақ қоямын ғой, жап-жас емессің ба деген сияқты, тұрмыстық жаңа құндыз айтып кетті ғой, неге кішкентайлар асығасыңдар әлі тұрмысқа шығуға, айт-айт, сырттан да табасыңдар деп. Ал кеше мен басқаша әңгіме естідім да өзімнің жаңа ақбөпеден. Айтады, бізде үйде ерте шығамыз деген сияқты, сол жағы да ұнатым, мысалы, ерте шыққан жақсы ғой деп, потолок 19 жасқа дейін деген сияқты. Мен де ойлаймын. А, сіздің отбасыңызда қыздар ерте тұрмысқа шығады? Мен үлкен екі сестрам бар, екеуі де 19 жастан бері. Бір жыл ғана қалды, мысалы, ойлаймын, мен де кезінде жүріп қалған екем, бүйтіп таңдап қалған екем деген сияқты, неге қазір ерте? Осы жерде қазір отырғаныма өте қуаныштымын, өйткені ерте үйленсең, бір басың екі бас болып ары қарай түгелдене береді ғой. Болды, бір-бірлеріңізді тауыпсыздар ғой. Қашан сіз? Бұйыртса. Енді танысып жатырмын ғой. Сәйкестік бар екен ғой. Қызға тезірек тұрмысқа шығу керек, саған да үйлену. Бұл қыз өте керемет, маған ұнады. Жалпы сөйлесіп отырғанда да жаңағы біз әңгіменің несін айтайын, әңгіме айт дейді, әңгіме болмайды да бізде. Кәдімгідей сөйлесіп бір бірімізді баяғыдан танитын адамдар. Әзілге жатып алған, еще ал түші жатып алған әзілге. Бір әзіл айтсаң үш әзілмен қайтарады деген сияқты. Жап-жас, кеше... Дұрыс-дұрыс, енді мен қазір негізгі сұрақты қойғым келіп отырды. Енді Ақбөпе, қалай ойлайсыз, жетімдер үйінде балалар қайдан пайда болады? Қараусыз қалған де, қараусыздан, және де екі жақ ажырасып кеткеннен бала қайқа барады. Екі жолы бар. Бұл тағдырдан, яғни асыраушылары дүниеден осса, немесе жауапкершіліктің жоқтығынан. Жауапкершіліктің жоқтығы өзіне не керектігін білмей өмірге адамды алып келу. Содан кейін ол адамды қалай асырайтынын білмей, екеуі екі жаққа, баласы үшінші жаққа қалуы, бұл үлкен күрделі мәселе. Бірақ осының ең басында жататын дүние жаңағы адалдықтың жоқтығы деп білемін мен өзім. Өйткені мен мына адамды таңдадым дедің бе? Болды. Адалдығың бар ма сол кісіге деген? Ары қарай сендерді кем-де-кем дүниелер екіге бөлуі мүмкін. Ал ол адалдық болмаса, онда кез келген сәтте балалы бол, болма, оншақты балаң болсын, бәрібір екке жолдарын кетуі мүмкін. Мысалы, жаңа ғана көрдіңіз ғой эфирде енді, Азиза шыққанда кенженің тыпыршуы, Азиза басқа жігіттерді айтып неге мен айтпайсың деуі, жалпы бір түсініксіз бір реакциясы сіздің көңіліңізге тиген жоқ па? Жоқ, тиген жоқ. Ешқандай көңіліме. Шынымен де тиген жоқ па? Жоқ, әлде қазірден бастап айтып қой, кенже, сен жай ырбың, қалжың, ойын ойнап жүрсең, онда осы жақтан таныстықты тоқтата салайық. Мен саған басқа ниетпен келген едім. Я, танысқым келеді, болашақта кез келген дүние, кез келген шешім болуы мүмкін, бірақ қазірден бастап ойнағын келіп жүрсе, онда мен ойнайтын ойыншық емеспін деп. Айтқыңыз келмей ме? Сіз кәдімгідей түгілдіп тастадыңыз ғой қыз өмірден түгіл кетті ғой. Жоқ, мысалға қыз ойлауы мүмкін, не болса да кенжені ренжітіп алмайын, ұнайын деп өзінің ойындағысын айтпай қалуы. Қарашы, 18 жастағы қыздардың немесе жігіттердің басы ауаға толы болады дейді ғой. Олай емес, олар қас қабаққа көңілге қарап қалған болады. Сен қазір, Ақбөпе сенің қасыңда, саған қарама қарсы қарусыз болып тұр. Сенің қас қабағыңа қарап қалай ұнайтын сөз айтсам екен шіркін деп. Ол өзіңнің мүддеңді қорғау, ол тәжірибемен келетін дүние. Қыздың ондай тәжірибесі болмағандықтан ол сөзді айтпай отыр. Айтқыңыз келе ме бір дегенмен? Еш қобалжыма қалай бар, айта бер. Мен саған кеше айттым ғой, өмірде де сөйлейсің ғой, ашып айта бересің. Бұл жерде дәл солай айта бер, одан жақсы болмаса жаман болмайды.
Өз ойыңды қазір. Негіз мана жаңа ғана қарағанда кішкен болсын, Азиза, Азиза дегеннен кейін кішкен бір түрлі қалдым. Әрине. Солсы болды. А былай, кеше бірақ кездескенде нормальный болды да, қақта сол кезде ұнады. Керемет, енді осыны ашық айтуда жөн. Кенже, кеше кездескенде сен маған өте қатты ұнадың. Бірақ жаңағы әңгімелерді естіп қойғаннан кейін кішкене жүрегіме күтіп туындады. Сондықтан егер осындай дүниелер болмаса, онда бәрі керемет. Бірақ болатын болса, сен де ескере ғой. Мен онда өз шешімімді шығарайын деген сияқты сөздерді ашық айту керек. Ал енді жауап берші Кенже. Неге сенің үміткеріңнің жүрегіне кірбің түсті? Енді кірбің қалай түскенін білмеймін. Не де болса, енді осы жерде қозғалып жатыр ғой. Сен былай қарап қалдың, былай қарап қалдың деп мен айттым ғой жаңа. Адам жерде жатқан нәрсеге де қарайды деген сияқты. Осы ғой. Сұрақты былай қояйыншы. Студияның ішінде болмаған, жағдайларға араласпаған Ақбөпенің жүрегіне кірбің түссе, демек ойланатын бір негіз бар ма, жоқ па Кенже? Қалай ойлайсың? Жауабы қызық. Жарнамадан кейін жауап берсін. Алыстамаңыз. Ортаға шығып билеуге ұялам. Билеген сайын Әлібек күле береді маған, күле береді. Өзің келіп билеш. Келш, билеш. Келш, билеш. Мықты болсаң. Кел ал, Әлібек. Күлгіш жігіт, давай. Берген, давай. Давай, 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 давай. Биле алмайтын адамға биле оңай емес. Олай да болмайды, келеді тік Камила құтқарып кетеді. Ортаға шығып билегенде тұрған не болады? Әлекең билемейді ғой мүлдем. Негізі мен де билемеймін мүлдем, бірақ билеуге тура келіп тұр. Сонымен Кенженің жағдайы осындай ғой. Жаңа ғана біз мысалы тілге тиек еттік, иә? Қыз баласының тағдыры бізге аманат ер азаматтарға. Дұрыс қой? Ал енді біз оған қалай әсер ете аламыз? 18 жастағы жүрегінде ғашықтық оты лапылдап жатқан қыз ешқашан ондай нақты сұралу керек сұрақтарды қоймайды әуелгі баста. Содан кейін барып ол ақылына түседі де, содан кейін сұрау керек екен ғой деп ойлайды кеш болған кезде. Оны көрген біз сияқты ағалары, ортасы, достары, осылар міне Кенжеге осындай сұрақты қою керек. Кенже, ойнап жүрсең, онда қыздың тағдырымен ойнама, сезіммен ойнама. Так, аманатқа қиянат жасама. Маған Ақбөпенің бір сөзі ұнады кеше. Енді өмірде сен жігітпен жүріп көрдің ба деп, енді ара қатынас болды ма деп сұрадым ғой. Оны айтқан жоқ деді, болған жоқ деп. Енді мектеп кезінде бала махаббат болған шығар, ол есептелмейді деп. Сізбен де мен танысуға келдім деген сияқты. Алып ішіп жатқан жағы, сіз айтқандай ғашықтық сезім, ғашықпын деп отырған жоқ. Танысуға келдім деді, тап солай айтты. Содан кейін жаңағы енді мен есі қылықтарым деп айтып жатыр ғой. Енді осы жерде отырғаннан соң көргенді мен кеше өзіне де айттым, әдемі нәрсені көрсем әдемі деп айтамын, өзіме ұнамайтын нәрсені көрсем ұнамайды маған деген сияқты ашып айта саламын. Мен одан бір ерсі қылық көрген жоқпын. Содан кейін менің ешқандай да жаман бір ойым болған жоқ. Жаңа мені үміткерім бола тұра, так Айзаға қырбыңдайын немесе басқа біреуге деген сияқты. Сондықтан дұрыс түсінбей қалған қауымға айтарым, ойларыңызды өзгертіңіздер. Жалпы мен өзім... Сонда біз ойымызды өзгертуіміз керекте, сен өзіңнің жаңағы дүниелеріңді өзгертпеуің керек. Енді мысал айтады ғой, қай бір нәрсені бір жағынан ғана қарап айтуға болмайды, оны екі жағынан да қарау керек. Өйткені ол басқа нәрсе болып көрінуі мүмкін бір оң жағынан, сол жағынан мүлдем басқа нәрсе болып көрінуі мүмкін. Сондықтан екеуіміз екі жақтан қарап жатырмыз. Сұраған екен, иә, мысалы эфирде отырасың, жаңағыдай әдемі сұхбат жүргізеді, сенен сұрайды, мнениең сенен сұрайды. Сен мысалы көшеде болсаң, осы өзіңді дәл осындай ұстай алмайсың. Өйткені мысалы әдемі қыз кетіп баратып, қасында бір жігіт кетіп баратып, сен жаңағыдай нәрсені жасайтын болсаң оған, сен жағың дайыр жүрсе, сосын қалай жауап бересің сен? Ол қалай болатын? Сенің неңді түсіндім, бірақ мен жаңағы Айза келген кезде мен ойбай,
Aziza, ойбай, сен соска бір деме дейтін әңгімелер болған жоқ. Сен де өзіңнің басыңнан өткен жағдай ғой, мысалы, Аружанға болды деп айтасың. Аружанға келген кезде мысалы, үйтті, бүйтті дедің. Мысалы, ондай емес екен сен білесің ғой. Мен де қазір дәл сондай состояние адамын деп айтамын. Жалпы есінде бар ма, жоқ па, осыдан 1-2 ай бұрын мен де негізі сондай позицияда болғанмын. Әдемі қызды көрген кезде мен оны бағалаймын деп. Сол кезде сен айтқан маған жауабың есіңде ма? Есімде жоқ. Есімде жоқ. Қазір мен саған айтайын енші. Я Бәлкім, сен сүйтіп айтатын шығарсың, бірақ та сен жанында отырған адамдарды сыйласаш, айтсаң да іштен айтсаш деген сияқты сен кәдімгідей тақалғансың. Әрі көңіліне тиіп атыр ғой. Иә, кәдімгідей тақалғансың сен маған. Ал енді қазір дәл іс сен өзіне келіп тұрған кезде басқаша айтып отырсың да, содан саған сұрақ қойғым келіп отыр. Сен ісімен сөзің екі бөлек емес па, случайно? Екі бөлек емес, шапалақ ұрбал. Ондай сәт туа бермейді. Алтайға мен досым. Содан соң, мен саған айтайын, олай емес, екеуін салыстыруға келмейді. Өйткені менің жай ғана мен бір сезіммен немесе бір арам оймен немесе бір қызым болып тұрып екінші қызбен жүремін деген сияқты. Қалай келмейді? Сенің стратегияң бойынша жұмыс жасаған жоқпын. Қазір саған тікелей сұрақ қояйыншы, қалай келмейді? Сол кезде келіп тұрған үміткер адам емес па не? Мен адам емес деп айтқан жоқпын. Сен келмейді деп тұрсың. Сен соны дәлелдеп берсеңші, нақты-нақты қойып бер. Келмейді. Қалай келмейді? Ол да қыз. Мына жерде отырғанда қыз. Мына жерде келгенге мысалы үміткер отырған кезде Айзаның мен айттым, біз достар емеспіз, таныспыз. Жұрттардың сөзіне сеніп, басқа арам ойға өзіңді ерік бермеңіз деп айтып кеттім. Ситуациядан қашу үшін сөйтіп айттың. Мен ситуациядан қашпаймын, Ильяс. Ильяс, мен мүлдем қашпаймын ситуациядан. Мен қалай өзім не сезінем, солай болып тұратын болса, мен айта саламын солай деп. Қазірдің өзінде қашып отырсың. Осы жерде отырып, мен де сезім болған кезде, осы жерде отырған бір қызға да өзім сезім бар деп айтқан болатынмын. Бірдеме болатын болса менің ішімде, мен оны айтам, ешкімнен ұялмаймын. Біреуге мін тағар алдында кішкене өзіне бастаған дұрыс екен Кенжебек. Пока. Мұсаның айтары жоқ, иә? Негізі кіргім келіп тұрған жоқ, бірақ енді жаңа Ильяс айтып отыр ғой. Екі сөйлемейсің ба деген сияқты. Негізі барлығымыз екі сөйлеп қалатын кездер болады. Айтамыз басқаша, істеп қоямыз басқаша кездер болады. Сондықтан енді кішкене кешіріммен қарайық. Ол кезде де ашумен айтты басқаша. Қазір басқаша айтып отыр. Ильяс, өзің де екі сөйледің жаңағыдай. Істедің басқаша деген сияқты. Иә, негізінде бар ғой Кенже, бұл жерде саған ұрысу мақсат емес. Мына жалпы түсінігің, мен сондай адаммын, әдемі дүниені көрсем, әдемі екенін айтам, сұлу қызды көрсем, не деген сұлу қыз деп айтам деген түсінік, ол 100% дұрыс түсінік деп айта алмаймын. Мен мысалы өмірде спорттық киім, кең киімді кигенді жақсы көремін қатты. Ал енді мен жақсы көреді екенмін деп күнде мына жерге спортивкамен келіп отқан жоқпын ғой. Өйткені белгілі бір шарттар бар, біз қоғамда өмір сүреміз. Және әсіресе қасыңда бір ару жүрсе, екінші бір аруға қарап, не деген сұлу, не деген сымбатты деп айтпа ешқашан. Ол мүмкін саған білдірмейді жүрегіне тигенін. Бірақ ол бәрібір тиеді жүрегіне. Тимейтін қыз жоқ ол. Ондай қыз әлі дүниеге келген жоқ, әлі келмейді де. Өйткені кез келген қыз баласы бірақ затты жек көреді, салыстыруда. Мен қасында жүре тұра басқа біреуге не деген сұлу деп айтса, олай емес пе? Демек, мен мүмкін оны жақсы көремін, сондықтан оған іштеңе айтпаймын, бірақ деп отырады. Ал одан кейін ол ашуын басқа жерден алады. Сондықтан ертең өзің зардабын шегесің. Мен осындай екенмін деп, мысалы, жануарлар киімсіз жүреді. Біз адам да жануар негізінде, бірақ біз киім киеміз ғой. Өйткені қоғамда өмір сүреміз. Сондықтан басыма келген екен деп жасай берудің де қажеті жоқ. Ақбөпе таныстыққа толығымен дайын сияқты, алғашқы кездесу ұнаған сияқты. Екінші кездесу бола ма? Осы дүниелерді ескере отыра. Мен Ақбөпеден сұрайыншы, танысықты менімен жалғастырғың келе ме? Әрине. Әрине. Менің де жауабым әрине, иә. Болашақта да сен үшін Ақбөпе жауап бере ме? Енді әр мәселені енді олай талқылағанда емес, қыз ренжіп отырса, қыз жауабын айтсын. Бәлкім жалғастырғысы келмейтін шығар деп, өзімнің жаңағы жігіттік немді, азаматтық немді көрсетіп, қызға беріп отырғаным ғой. Ал енді өзің айтшы, жалғастырғың келе ме? Таныстық жалғасады. Ендеше шығарып салайық ұрыспай тұрған кезде, иә.